Шымкенттегі қайнар бұлақ тұрғын алабы келер жылы 100% көгілдір отынмен қамтылады. Қазір аумақта құбыр тарту жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Бұдан бөлек елді мекенге таза ауыз су кіргізіп, сапалы электр энергиямен қамту бағытында да көп шаруа атқарылып жатыр. 60 мыңдай тұрғыны бар елді мекеннің өзекті мәселесі осылайша біртіндеп шешімін табуда. Қайнарбұлақ тұрғын алабы мегаполис аумағына 2012 жылы қосылған. Қалаға қарағанмен мұндағы халық әлі күнге қыстың күні от жағып күл шығарып күнелтіп келеді. Көгілдір отын жоқ. Өйткені осындағы 60 мыңдай халықтың дені бұрынғы саяжай аумағына жайғасқан. Осы уақытқа дейін қозғалмаған сеңді қозғап, үлкен қаражаттар бөлдіріп, осы жұмыстар қазір шешімін табуда. Енді біздің халықтың көбісінің сұрап жатқаны осы көгілдір отынды ақыр күзге дейін қосып берсе деген өтініші бар. Іргесі ажырамаған екі ауылды бірдей газға қосу үшін тиісті шаруалар істелген. Нәтижесінде газ ғана емес, ауыз су мен жарық мәселесі де шешілер күн жақын. Біз енді Аманат партиясының сайланған депутат болғаннан кейін біз мынау өзіміздің жауапкершілігімізді халықтың алдында, біз халықтың қызметшісі екенін терең сезінеміз және айтылған уәделердің бәрін орындауына себепкер боламыз. Шымкентте депутаттардың араласуымен шешімін тапқан мәселе аз емес. Халық қалаулыларының тұрғын үй мәселесінде де ықпалы басым. Былтыр әлеуметтік және көпқабатты үйлердің санын арттыру бағытында 15 миллиард теңге қаржы қосымша бөлінді. Нәтижесінде кезек күткен отбасыларға берілген баспана саны екі есе ұлғайған. Ескі үйлерде назардан тыс қалмай келеді. Қаламыздағы ескі көпқабатты ескі үйлердің көп екенін өздеріңіз білесіздер. Ол біздің мына сайлауалды бағдарламамызда да бар. Биылға біз жоспарланған 20 үйді жөндеуіміз керек тұғын, модернизация дейміз ғой. Соның 15 үйі қазіргі таңда қаражат шешіліп, соңғы сессияда менің депутаттық сауалыммен оң шешімін тауып қаражат бөлініп отыр. Шымкент қалалық мәслихатында 32 депутат бар. Биыл депутаттардың сұранысы бойынша 70 миллиард теңгеден астам қаржыға 60-тан астам депутаттық сауал жолданған. Оның 90% әлеуметтік мәселе. Соның ішінде 70% инфрақұрылым. Су, газ, свет, жаңағыдай жол салу деген мәселе. Транспорт мәселесі көп айтылады. Осы мәселелердің барлығы, ол деген сөз, осы соңғы 3 айдың ішінде біз 60-тан астам депутаттық сауалмен 70 миллиардтан астам қаржыны қосымша бөлдіріп отырмыз. Осының арқасында, мысалы, көптеген жылдардан бері кезек күтіп отырған, мәселе шешілмей отырған елді мекендерге газ, свет, су, басқа да инфрақұрылымдар кіріп жатыр. Ал былтыр жарты жылдың өзінде бюджеттің 170 миллиард теңге бөлінген. Мәдениет, спорт саласы да халық қалаулыларының назарында. Әзет Үрбеқызы, Нұрғазы Жәнес, Астана Таймс, Шымкент.